Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер мен курс тыңдаушылар. Соңғы дәрісіміздің тақырыбы функционалдық бағдарлама парадигмалары негізіндегі жіктеу. Функционалдық бағдарлама парадигмалардың негізіндегі жіктеу ретінде пролог логикалық бағдарламаудың кең тараған тілі. Ал C++, Java, Python және X10 бағдарламаудың көптеген парадигмаларын қамтымаған тіл өкілдері. C++ бұл императивті және нысанды бағдарламалау парадигмаларын біріктіреді. Конкурент C, конкурент Паскаль және параллель Фортран бұлар параллель және императивті бағдарламау интеграциясының мысалдары және тағы бұл ескі бағдарламаларға жатады. Java'ны орындау ағыны параллель бағдарламаларға мүмкіндік береді. Осылай, Java императивті нысанды бағдарлы, параллель, оқиға бағдарлы және веб бағдарламау парадигмаларының интеграциясы болып табылады. Microsoft C# бұл императивті нысанды бағдарлама және оқиғалы бағдарламау парадигмалардың интеграциясы болып табылады. .NET пен үйлесіп Microsoft C# веб бағдарламау үшін де жарай береді. Ал Scala және Ruby сияқты соңғы тілдер көптеген бағдарлама парадигмаларын қолданылады. Тілдер сондай-ақ қолдану үлгісі негізінде де жіктелуі мүмкін. Кеңінен қолданудың 4 үлгісі бар. Бірінші статистикалық қолдану, екінші тізім негізінде қолдану, үшінші хипті толтыру негізінде қолдану, және төртінші қолданудың атқару тиімділігін арттыру үшін жадының статистикалық, ағынды және үйірмелі таралуын интегралдайтын интегралданған үлгісі. Тізім негізінде қолдану басқарушы стек деп атайтын тізімді қолданады. Бұл шақырылған рәсімді іске қосу үшін қажетті әртүрлі көрсеткіштер сияқты бағдарламаны іске асыру кезінде жергілікті айнымалар мен басқа да талаптарды бөлу үшін керек. Стек қолданудың артықшылығы стек ішкі бағдарлама деп аталатын тізбекке қажетті жады негізінде атқару кезінде кеңеюі және азаюы мүмкін. Бұл кеңею жұмыс кезінде жадының динамикалық өсіне, сондай-ақ рекурсивті процедураларды қолдануды қолдауға және жадыны қайтадан пайдалануға мүмкіндік береді. Хипті толтыруға негізделген қолдану үлгісі барлық процедураларға қол жетімді жадының жалпы орталық облысын пайдаланады. Хипті толтыруға негізделген қолдану үлгісі жадының барлық процедураларға қол жетімді орталық жалпы облысын пайдаланады. Хипті толтыруға негізделген қолдану мәліметтердің динамикалық құрылымын нысандарды нысанды бағдарламауға таратуға, сондай-ақ рекурсивті мәліметтер құрылымын байланысқан тізімдер мен ағашты таратуға мүмкіндік береді. Бағдарламау түрлері олардың жүйелер түріне сәйкес жіктелуі мүмкін. Түрлердің негізгі екі жіктелуі бар: мономорфты түр және полиморфты түр. Атаулары айтып тұрғандай, мономорфты түрдегі тілде мәліметтер құрылымының тек түрі ғана өңделеді. Байланысқан тізімдердің әр түріне бейімделетін полиморфты тілде тек бір ғана жалпы функция жазылуы керек. Fortran, Algol, Pascal және C сияқты тілдер мономорфты тілдер. Олар қайта жүктеу формасындағы полиморфизмнің тек шектеулі санын ғана жалғастырылады. Haskell, Java және Prolog сияқты көптеген заманауи тілдерде полиморфты тілдердің қатарына жатады. Бағдарламау тілдерін жіктеудің тағы бір қызық әдісі тақырыптық салаға қажетті тілдер функциясына байланысты ең жақсы жұмыс істейтін тақырыптар класы бойынша анықтау болып табылады. Тақырыптық саланың барлық талаптарына жауап беретін тіл осы домен бойынша лайықты тіл деп жіктелуі мүмкін. Мысалы, C++ үлкен бағдарламалық қамтамасыз етуді жасауға жақсы тіл болып табылады. Соған қарамастан бұл шынайы уақытқа бағдарламау режимі үшін жақсы емес.
яғни функциялық бағдарламау тілінің жүктеуіндегі басқа жүктеулердің несінде ең қолайлы бағдарлама ол пролог бағдарламау тілі болып саналады. Яғни ол қолданысқа ие. Осымен дәрістеріміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.